шаң қонып, тозаң басқан деректерге сәт келді, маң қайыра електеуге. Бұғаудың санадағы құлпын бұзып, тік қарап, еркін сөйлеу керек бізге. Еркін ой, ықылас ожа жолының Қазақстан тарихы порталындағы авторлық бағдарламасы. Ендеше бүгінгі біздің тақырыбымыз ол Димаш. Димаш Құдайберген, шындықтағы ғажайып әнші. Енді осы бір жылдың бедерінде, бірер ақ жылдың бедерінде Димаштың есімі тек қазаққа ғана емес, айдай әлемге мәлім болды. Бұған дейін, әрине бұл мұндай талант туралы міндетті түрде еңбек жазылу керек, зерттелу керек деп есептеймін. Әзірше соның бір алғашқы қадамдары жасалып жатыр. Оның бірі Ақын Оңайгүл Тұржанның Димаш деген кітап болса, екіншісі мына есте-есте жазушы Мақсат Тәшбірат деген қажабат ерудит бір адам бар. Соғыстың бір көлемді жазған орысша кітабы. Осы екі еңбек қана әзірше жазылып отыр Димаш жайында. Енді шындығында бәрімізге мәлім, мына Димаштың бір жарқырап көрінгені, алапат артып көрінгені, бар мүмкіндік көрінген дүние сол I'm Singer, яғни мен әншімін жобасы ғой Қытайда өткен. Содан кейін бүкіл Димаштың есімі дүркіреп шықты. Содан кейін осы жерде бір қызық дүние бар, мына содан бастап мен I'm Singer жобасынан кейін, мен әншімін жобасынан кейін дөңгелек дүние Димаш деп айғайлап кетті де, шулақ кетті. Содан кейін барып біз мына Димашқа назар аудара бастадық. Ал бұған дейін біз осы жерде мынадай сұрақ қойғымызға болады. Бұған дейін Димаш қайда жүрген? Неге біз білмейміз осындай адамды? Не істеп жүрген бұл? Шыны керек, Димаш бір қаға берісте керек болуы ол ма? Мысалы, Димаштың қаға берісте жүрген өз алдына, оны біз кәдімгі кекетіп, мұқатып, сенің дауысың, әйелдің дауысы деген секілді қып, ауаны шағып, түрлі-түрлі нәрселер айтып жаттық. Ол енді бәріміздің көз алдымызда өткен дүние ғой. Сосын кейін барып жаңағы Димаш есімі бір дүркіреп шыққаннан кейін барып, біз қайтадан ойбырай, осындай адам бар екен ғой бізде деп жаңағы қайырылып назар аудара бастадық. Сонда бұл нені көрсетеді? Неге Димаш осыға дейін белгісіз болды деген сұрақ тұр ғой бағыраға дейін. Бұл нені көрсетеді десеңіз, бұған мен мынандай деп, былай деп жауап берген болар едім. Қазақстанда әрине тобыр шулай береді ғой, ол тобыр. Бірақ Димаштың осыншалықты деңгейінде мына толық потенциалын әнші ретінде әлеуетін көрсететін неге олай көрінбеді дейтін болсаңыз, бұған берілетін жауап Қазақстанда шынын айту керек, өнерде кәсіби сын жоқ. Кәсіби сынның болмағандықтан болды. Егер шындығында кәсіби сын болса, ол өнердегі құбылыстарды, циклондарды, тенденцияларды толыққанды бақылап отыратын болса, айтпаймын, ей, қазақ сахнасында Димаш деген феномен келді, мынандай ғаламат дауыс келді деп жер жаһанға жарысып жазған болар еді ғой. Ал олай болған жоқ. Мүмкін көре алмаушылық. Мүмкін көре алмау, бірақ шындығында оны сыншылар көре алмай отыр. Өйткені сыншылар, критиктер не істеп отыр? Бұл енді тек қана Димашқа ғана емес, одан кейін айлар салып білесіз, конфестивалында Самал деген біздің бір қарындасымыз. Мен қателеспесем, осы 71-ші халықаралық кино байқауында ең үздік әйел номинациясы бойынша алып келді. Содан кейін тағы да шулай бастады, ой, біздің сары алтындай Самал ғой деп. Оған дейін ойлаңызшы, оған дейін ол Тюльпан секілді тағы да басқа да фильмдердің бас рөлдерін сомдады. Бір де бір кинотанушы маман ол жайлы жұмған аузын ашпады. Неге олар бірде сонда қызықты? Неге өзгелер шулап ойбай мынандай адам келді дегеннен кейін барып, неге біз соған ілесіп шулауымыз керек? Бұл бәлкім бізді мына өзгені зор, өзімізді қорқытатын құлдық психология ма, мен оны білмеймін. Бірақ қалай болғанда да осылай болды. Енді рас, мне кажется, ол психологический бір не шығар секілді. Психологическом уровне уже бізге сенімшілік жоқ па, сенімділік жоқ па? Ол жоқ, шынды соның арғы жағынан қарасаң, менталдік жанымызда біздің құлып кеткеніміз ғой. Қазақта бір анайырақ бір сөз бар. Бір ит дейді, бір ит. Көріп үреді дейді, көріп былай. Бір ит еріп үреді дейді. Еріп ана итке қарап үреді дейді. Көрмейді, анаға еріп үреп үреді. Біреу көріп үреді, біреу еріп үреді. Енді бұған ыңғайсыздау болар, бірақ шындық бар. Мына бізде құлдың несі сол, ыңғай қожайынды қарап отырып, қожайын бірдеңе деп айтса барып, иә деген секілді. Көрдіңіз бе? Бұлдың ар жағында ұлттың жаңағы. Сонда неге біздің таланттарымызды өзгелер бағалағаннан кейін барып, біз бағалауымыз керек? Рас, енді осы жерде Димаш айлар бойы Қытай сахнасының шаңын қақты. Сол кезде мына әлеуметтік желіде айлар бойында түрлі бір пікірлерімдің мынай тоғысында бір
теңізде бір шайқалып тұр. Сол кезде тағы да сондай пікірлер болды. Ойбай, мына Димаш Қытайдың саяси жобасы екен. Қытай соның жаңағы Димаш арқылы өзінің бір ертең саяси дүниесін жүргізгелі отыр деген секілді дүниелер болып жатты. Кішкене ой адамдар ойлады, культурный бір қосылыс болады деп. Иә. Бұл жайдан жай емес, жаңа судың да сұрауы бар деген секілді. Бұл жайдан жай сүйіп шығарып отқан жоқ деген секілді дүниелер болды. Ал енді ол үлкен байтақ әңгімеге жүк, оның біз талдамайық, оның қат екендігі де түсінікті болып отыр. Сонда мен бірақ ғана пікірді қуаттайын бұл жерде рас. Шыны керек, мына Димаштың бағын ашқаны ол рас Қытай сахнасы. Иә. Yeah. Ол неге біздің өз елімізде жүрді ғой, неге ол Қытайдың сахнасы ашты, неге деген сұрақты айту үшін мен төмендегідей мынадай төрт факторды келтіріп оны дәлелдегім келеді. Біріншіден, Қытайдың елінде, мына Қытай халқында кез келген әншінің панограммамен ән айтуына заң жүзінде қатаң тыйым салынған. Айта алмайды панограммамен ешкім біріншіден. Бізде панограммамен оны айту арқылы жұлдыз құрттар жұлдыз болып жүр. Бұл жасыратын жоқ. Жабыдан тұлпар, содан жабыдан тұлпар, жапалақтан сұңқар шықты сондай бір кесірінен. Баратта пүліс пен перет. Бұл біріншісі. Екіншіден, мына әншіні сүйелмелдейтін оркестрлер кәсіби деңгейде шыңдалған олардың. Өте шыңдалған. Мына оркестрлердің партитуралық принциптері деген болады. Партитуралық принциптер дәл сақтап отырып орындайды. Ал бізде шындығында қарап отырсақ, біз енді көріп отырмыз ғой оркестрмен ән айтатын әншілердің талайын көріп жүрміз және музыкадан хабарымыз бар адам ретінде айта аламын мен. Мына бізде әншінің дауысы көп аспаптың ішінде көміліп қалады екен. Көміліп қалады да ана әнші сода дауысымды асырып айтамын деп айғайлап кетеді. Айғайлау деген сөз ол дауыстың бояуына, табиғатына кедергі жасау деген сөз. Бір жағынан енді техникалық жақтар да бар мысалы. Е, жарайды, дәл солай айтқан болғанның өзі Қазақстан солай соны ұйымдастырды дегенде дәл сондай кәсіби шықпас еді. Оны біз мойындауымыз керек. Сосын үшіншіден, екіншісі ғой, үшіншіден декорациясы, ана сахнаның декорациясы. Сосын кейін мына ең қызық жері әншімен бірге тебіреніп, тіпті әншімен бірге кейде блаудай болып жылап отырған біз өзіміз көзіміз көрдік. Көрермендерді көзіміз көрдік. Ол әнші мысалы қалай болған ет жүректі адам сахнаға шыққаннан кейін бір байланыс деген болады. Анау тебіреніп тыңдап отыратын болса, майда еріп отыратын болса әнші ашылады, шабытына шабыт қосады. Ал бізде керісі жоқ, бізде жаңа сахнаны толтыру үшін ана мынадан қалың бала студенттер жинап алып келеді. Ол өз аяғымен келмейді ол. Иә. Жинап алып келеді. Көңіл күйі жоқ студент, көңіл күйдің несі кәдімгі ұнатпай жинап алып келген мыжырайып отқан адамның көңіл күйі шығып тұрады. Біреу сотка шығып отырады. Соның бәрі анау сахнада тұрған әншінің үн жарғысын түсіріп жібереді. Yeah. Шаршатып жібереді. Бұл жағынан келгенде бұл сәтті болды. Шындығы шулап, жылап, өзі бір эмоционалдық қалған екен өзі. Бұл эмоционалдың ар жағында тұрғанда Қытай ана көрерменнің өте сауатты екендігін байқап отырмыз біз. Ана әнге албат адам жыламайды. Көрдіңіз бе? Осы мәселені қосуымызға болады бұл жерде жаңағы. Үшіншідегі сахнаның декорациясы, жаңа тебіреніс деген мәселелер. Сосын төртіншісі әншінің мына жеке сәнденуі. Иә. Киім киісі деген секілді нәрселерді айтуымыз керек. Иә, стилистер. Сонда шыны керек сол сингер байқауына шыққан адамдарды, әншілерді дені мына Американың эстрада жұлдыздарының барлығын жасандырып, киіндіріп жүрген зейілдей секілді мамандар тартылды. Соның кәсіби шеберлігінен шығар мысалы. Димаштың дейді бүгін киіп шыққан сахнаға киіп шыққан киімі ертеңінде Қытайдың ірі сауда орталықтарында сатылымда тұрған ғой. Бірден өтіп жатқан. Олардың бәрін ойлаған. Содан кейін концерттің алдындағы мына мәселені айтамыз. Концерттің алдында Қытайдың мына Биги Талент деген продюсерлік орталығы, сосын әлемнің мына 10 бай адам болатын болса, соның 10-ның санатында тұрған Джеки Маның Алибаба деген компаниясы бар, білесіздер, сол келісім шартты отырды. Қамқорлығын алды. Осының барлығы Қытай үшін, Димаш үшін Қытайдың қаншалықты оң қабақ болғандығы, оң жағынан туғандығын біз ашық айтуға тиіспіз деп есептеймін. Бұл сондықтан бір Қытайдың оңтайлы болғандығын бір жасырудың ешқандай сөгеті жоқ деп ойлаймын. Енді осы жерде біз Димаштың мына дауысына қарай, табиғатына, дауыс табиғатына қарай, оның мақпалдай жұмсақ тембріне қарай ойшысақ деймін. Күні бүгінгі дейін осы уақытқа дейін кейбір мамандар Димаштың дауысын контертендер деп келді. Контертендер деп келді. Ал бірақ оны бала жастан көрген, тәрбиелеген алғашқы өзінің ұстазы
А деп әрбір өтті деген секілді алғашқы әнінен сабақ берген ұстазы мына Марат Айтымов. Ұзын тағды мына батыстың кәсіби бокал музыканттары өте жоғары. Оның дауысы контр тенор емес, лирикалық тенор екендігін айтып отыр. Оны бір сұхбатында Димаштың өзі мен лирикалық тенормын деп өзі бұл сұраққа жауап берген болатын. Сондықтан жұрт осы контр тенор деп бәрі сөйтіп жазып жүр, соған айтқымыз келеді, ол контр тенор емес екендігін. Содан кейін екіншіден шатастыра. Иә, шатастыра. Содан контр тенор деп енді айтып отырмыз ғой, бұл бізде болды мындайды біз. Бұл шындығына мына қазақта осы дауыстағы алғашқы опера әншісі ол Ерік Құрманғали еді. Ол кезде енді қазірде бізде әлеуметтік желі деген шын айту керек бір альтернативті баламалы еркін ақпаратты көзқарастарын алып келді ғой. Бір дүниеге еркін қарау, дүние деген мынандай екен ғой деп. Ол кезде біз Кеңес одағының кезінде бір жабық болды ғой бір. Сондықтан біз қазір еркін ақпарат ағысы біз көп дүниені бір еркін пайымдай алуға алып келді, еркін көзқарасты алып келді. Ал ол кезде жабық қой, сол кезде мына ол кездегі таным да талғам да басқа болатын. Тура Ерік Құрманғалиев шыққан кезде оны таң қалып жүрді. Ей, мынандай да әйел дауысты адам болады екен ғой деп. Оны шынын айту керек, жақтатқан жоқ. Ол бұл жерде оның орындайтын тіпті әні де болған жоқ. Сонымен Мәскеу асты, аяғы сол әншінің жағдайы трагедиялық жағдаймен аяқталды. Ерік Құрманғалиевтің тағдыры. Мен әдейі контртенор дегенін айтып жатырмын. Қазір шынында батыстың мынау контртенор әншілерінің кілмақтыларын айтпағанда, өзіміздің өзбекстандық мынау Сардар Милана деген әнші жүр, әзербайжандық Илхам Назаров деген әншілерді осы айтуға болады. Сосын мынау қызықты болу үшін айта кетейін, орта ғасырда мынандай бір оқиға болған ғой. Мына дінбасылары мынандай реформа жасаған, бұрын шіркеудің ішінде кіріп алып қорқып айтады ғой әнді. Еркек пен әйелдер бірігіп ән айтады. Сол кезде бір реформ шіркеудің бір дінбасысы келіп, мынау деген не сұмдық, шіркеудің ішінде еркек пен қасиетті үйдің ішінде еркек пен әйел бірігіп ән айту деген не деген масқара, бұны тоқтату керек дейді ғой. Сондықтан мына еркек мына әнде төменгі дыбыстарда енді әйел айтуға тиісті ноталар бар ғой, оны енді еркек айта алмайды ғой. Соны мен осыны не еркек не әйел айтатын болсын деген заң шығарады ғой. Содан кейін жаңағы музыка танушылар, дауыс танушылар, акустика мамандар дейміз ба, басы қатып болған кәдімгідей ойланады, не істейміз бұны деп. Сондай сұрақ қойылады қабырғадан. Сол кезде жаңа әйелдің де дауыс әлеуеті жететін жерге еркектің де дауысы жету керек деген сұрақ қойылып тұр ғой. Содан бұл сұрақтың да сұраныс болған соң әрине сұрақтың да жауабы табылады. Бұның жауабы былай болып шығады екен. Жаңағы өтпелі жігіт шаққа жетпеген ұл баланың мына жыныс безін тежеп тастайтын болса, тежеп осы дыбысты алуға болатындығын дәлелдеп береді да. Сонда өстіп дүниеге мына табиғи емес жасанды контртенор деген ұғым келген ғой. Жасанды контртенор бұл енді ғылымда кастрат дейді бұны. Қазақтың мына кәдімгі жалпақ қара тілінде оны азбан дейді. Енді ең қызық жер кейбір адамдар осыны алдында бір неден де жазбалардан да оқып қалдым, бұл пәтшағыр деп жазып жүр да осы кастратты, жаңағы азбанды. Ол пәтшағыр деген былай, пәтшағыр қыстеке. Қазақта мына біз айтамыз ғой, ой пәтшағыр деп. Пәтшағырдың сөзі екі сөздің компонентінен тұр, иә. Біреуі патша, қар. Осы жерде патша екендігі түсінікті. Біреуі патша, біреуі қар. Қар деген не ғой? Мысалы ұры қары дейді. Қары дейді, ұры қары. Ал сосын мына абай айтады, ойнашшы қатын болса қар, аңдыған елде қарама қалам ар дейді. Немесе аруана нардан туады, қасбұз қарынан туады. Қар деген бар, ойнашшы адам, ойнас жасайтын жеңіл жүрісті адам деген мағынада ғой. Сонда патшаның жаңағы ойнас жасайтын адамы деген сыңайда болып тұр ғой, егер сөздің дәл қазақша ұғымына қарайтын болсақ, екі сөздің компонентін бөліп қарайтын болсақ. Ал негізінде бұл сөздің этимологиясы жалпы келген жері парсының сөзі екен бұл. Ол бачагар деген сөз, жаңағы бачагар, бачи бази немесе бачагар деп аталады екен. Ол негізгі мағынасы еркек құмар еркек. Жаңағы көрікті ұл баланы сатып алып әурелейтін ауқатты адамдар екен, яғни еркек құмар еркектер екен. Сонда бұл негізі қызтеке сөзі болып отыр ғой. Қызтеке деген мағынадағы сөз, пәтшағар деген сөзіміз. Оны енді айта кету керек деп ойлап отырмын. Сондықтан бұл жерде біз контртенорлардың бәрі жаңағы ақталға немесе азбан деп отырғанымыз жоқ. Осы дауысты алу үшін осындай әрекеттерге барғандығы үшін әдейі мына тыңдарманға ақпар беріп отырмыз, осыны біле жүрсін деп. Сонымен мына
музыка мамандары қош дейік енді осы жерде. Мына музыка мамандары бір таңғаларлық дүние айтып отыр Димаштың дауыс тембріне байланысты. Ең қызық ол баспен де келе жатып дейді де, баспен. Баспен өрлеп отырып, екінші сопранаға еркін өтіп кетеді деп отыр Димаштың дауысы. Сол сопранының шырқау биігінде, шырқау ноталары арқылы мына ысқырақ регистр дегенге жетіп отыр. Ал ысқырақ регистр дегеніміз көбінде мына дельфиннің дыбысы дейді де, сондай дыбысты шығарып отыр деп бәрі таң қалып отыр да. Ысқырақ регистрге еркін жетіп отыр дауысы деп. Енді бағанада мен сөз басында айтып кеттім ғой, Димаш феномені жалпы әнші ретінде оның мына бүкіл әлеуетін болмысын талдаған адам ол Мақсат Тәжбірат деп сол кісі айтады. Мына Димаштың осы мына ысқырақ регистр оның бай дауысының бір палитрасы ғана дейді. Димаштың орындау стилінде бас, баритон, тенор, сопрано төртеуі де бар. Төрт дыбыстың өлшем бірлігі де бар. Сонда мына бокал тарихында ешқандай мындай дүние болмаған екен бұған дейін. Төрт өлшем бірлік дауыстың өлшем бірлігінде ән айту деген бұған дейін болмаған екен. Ол тіркеліп отыр. Енді қуанарлық дүние ғой шын айтқанда. Yeah. Бұған дейін жоқ, бокалдың тарихында мындай дүние жоқ. Біз сол үшін осы дүниені айтып отырмыз, бар дүние. Енді бұл қайдан пайда болды? Өз кез келген нәрсенің генезисі бар, негізі бар, хронологиясы бар. Дәл қазіргі сәтте музыка мамандары қазақтың 12 мың әнін, 12 мың әнді, 5 мың күйді, 5 мыңнан астам күйді тіркеуге алып отыр. Сонда бұл осы қазақ даласы ән мен күйдің отаны деуге анық болады да, руханияттың, әсіресе музыканың отаны деп еркін айтуға болады. Ондай жоқ әлемде. 12 мыңнан астам әні, 5 мыңнан астам күйі бар деген адам жоқ. Әлде ол қазіргі сәтте қатталып дерек жиналған деректі нақты. Әлде бізде көп қой, шығыс Түркістандан табылмаған күйлер деген секілді, әндер деген секілді дүниелер әлі көп. Қазір қатталып отқан дүние. Сондықтан біз ойлаймыз, Димаш тақырдан тұрған тау емес. Димаштың жалпы табиғатына осы әуендер сіңген деп есептейміз. Димаш осы құнардан түрегелген, осы құнардан шыққан дарын деп есептейміз. Оның басқасын айтпағанда, мысалы 1925 жылы Парижде ән оздырған Әміре Қашаубаевтың айрақтың ашы күйіндей, мына қурайдай бір ашты дыбысы тембрінде бар Әміренің. Сол үн мысалы кімде де бар? Димашта да бар. Сонда және генезистік нышан ұстап отырады адам дауысына. Өйткені бір адамның өнері ол кетіп қалмайды, тағы біреуге құт ретінде, ырыс ретінде беріліп отырады. Сонда мына Димаш шын айту керек, біздің сондай үлкен рухани қордың негізінде осылай жаратылып отыр деп есептеймін. Енді осы жерге айтпай кетпейтін бір дүние бар. Арасында және танылған жер Қытай деп отырмыз ғой. Негізінде Қытай, Димаштың танылған жер Қытай дегеніңізбен де ол өзінің бұрынғы біздің көне бабаларымыздың мекенде тұрып әне өледі. Сіз қалай ол Қытайдың жері емес пе деп сұрақ қойыңыз мүмкін. Ал шындығында сіз білесіз бұл қалай болды деп сұрақ қойыңыз мүмкін. Тарихтан белгілі, мына Қытай халқы ұзақ жылдар бойы Хун империясының құрамында болды. Ал шындығында ана ғұндардың негізгі ордасы, мына бас ордасы Хуанхэ деген өзеннің бойында орналасқан болатын. Хуанхэ қазақ тілінде айтсақ саймақ, қазақша саймақ. Сонда мына қазақтың көне күй өнерінде саймақтың сары өзені деген күй бар. Көне күй ретінде айтылады. Құнда бірінен келе жатқан. Сонда мына айтып отқаным саймақ, мына Димаштың жаңа алапа тартып бағы ашылып маңдай жарқыраған Шанша деген қала, Димаш ән орындаған сол саймақ өзенінің өн бойында орналасқан. Сонда өзінің көне бабасының жерінде тұрып ән айтты ол. Ол тарихта расталған нәрсе, одан немене қорқатын бар? Сондықтан мына сөзімізді қорытындылайтын болсақ, Димаш рас келді, ән айтып жүр, бар, Құдайға тәубе. Сонда Димаш дәл қазіргі сәтте бізді, Димаш феномені қазақ социумына қандай осы уақытқа дейін бір не сыйлай алды, өзгеріс сыйлай алады дейтін болсақ, біз бұны былай деп айтқан болар едік. Біріншіден ол қазақ эстрадасында жүрген бүгінге дейін жұлдыз құрттар дейміз ғой, фанерщиктердің кім екендігін ашып көрсетіп берді. Ән деген былай болады деп көрсетіп берді. Ал керек болсаң ән айтасың ба? Ән деген ән айтасың, ән айтсаң жаның жеп айтасың деген секілді. Ей, қойыңдар деп көрсетіп берді. Бұл біріншісі. Екіншіден қазақ сахнасына Димаш келгеннен кейін қазақтың ән мәдениеті, қазақтың ойлау мәдениеті, әндегі ойлау мәдениеті басқа сабақ қабаттар өтті.
бізге сапалық қабаттар қойды. Димаш бізді сондай сапалық қабаттарға өткізді. Үшіншіден, мына дыбыстың да идеалды дыбыс деген дыбыс болады. Сонда мына дыбыстың өзі әуелеті болады, тектігі болады, тексіз және текті деп бөлінеді дыбыстың өзі. Олай болатын болса, Димаштың дауысы қандай дыбыс? Димаштың дауысы сонда аристократтық дауыс, бекзада дауыс, ақсүйектік дыбыс, интеллектуалдық дыбыс. Ол ана тобырдың дыбысы емес, саналы адамдар тыңдайтын дауыс. Ол саналы адамдарға тартады адамды. Сонда мына біз кімнің осы жерде айтпай кетпеуге болмайды. Мен әдейі айтқым келеді осы жерде. Мына Әсет Найманбайұлы деген ғажап қазақ әнші өткен 20-шы ғасырдың басында. Соның мына Сымет деген әні бар, Хисмет деп айтылып жүр. Бұл таза қазақ әнінің табиғаты туралы ұғым ғой. Мына қазақтың әні осылай болу керек деген. Бұл әлі күнге дейін талданған жоқ. Бұл бірде бір музыкант талданған жоқ. Сонда ол айтады, Әсет айтады. Шырқатып, шағымдатып, шалықтатып, шапшытып, шүмектетіп, нөсерлетіп, талдырып, талықсытып, тамылжытып, орғытып, орағытып, бас өрлетіп, самғатып, саңқылдатып, сар желгізіп, ұрынтып, өршелентіп, бәсеңдетіп, серпілтіп, сумаңдатып, 80 ырғап, 40 қарпып, 90 толғап, бес өрлетіп дейді. Немене сөзді ойлауыңыз мүмкін? Осы бірақ қана Қисмет өлеңінде, Қисмет деген өлеңінде Әсет 76 ұғымды айтады. Бұл 76 қазақ ән өнерінің төл термині. Сол диез, бірдеңе, бірдеңе деп жатамыз ғой. Сол осылар қазақша баламасында 76 төл терминін айтып отыр. Шапшытып, шарықтатып айтып деген, жаңа 80 қарып дейді. Шынын айту керек, сондағы мұндағы жайлантып, жадыратып, жүрдектетіп, жүйткітіп, жорғалатып, ажелдетіп деген ұғымдар әндегі ритмдер болса, қозғалыстар болса. Қаусырып, қалтыратып, кестелентіп, дөңгітіп, қырық қарпып, қан қайнатып деген ұғымдар әншінің дауысымен салынатын әннің кілтең жерлері, ішкі ой өрнектері. Шыны керек, оны мен білемін әнші ретінде. Сонда батыл түрде айта аламын. Басымды көтеріп батыл түрде айта аламын. Бұның осы дыбыстарының барлығын Димашта бар. Димаш осында. Шындығында сонда мен айтып отқаным, әнші осы дүниелердің барлығын игеріп, әндегі критерийлердің бәрі осы талаптарды орындап барып қана ән айту керек дегенде Димаш түсіндіріп отыр. Еріні жыбырлаған адамның бәрі, а деген адамның бәрі ән айта бермеу керек дегенде Димаш түсіндіріп отыр. Ән деген осындай киелі болады. Осындай дүниені мына Әсеттің айтып отқан толық талаптарын орындап барып адам ән айту керек деп отыр. Егер біз тойда шырқалатын бар, мысалы ауылдың алтауыз деген әндер бар, тойда, томалақта шырқалатын бар, сол өкінішке қарай үлкен сахнада шырқалып, кәдімгідей Қазақстан ұлттық терминарсыз шырқалып кетті ғой. Енді көрдіңіз бе? Бірақ менің түсінігімде идеология үшін, халықты сауаттандыру үшін ән деген не болады десе, Димаштың дауысы кету керек ол жерде. Көрдіңіз бе? Бұл жерде рас, әннің әртүрлі халі бар, жағдай бар. Оның бәрі Димаш секілді болуы мүмкін де емес ол. Бірақ менің айтқым келіп отқаны, кәдімгі Димаштікі кәдімгі сапалы дыбыс қой, сапалы ел жасау үшін осы сапалы дыбыстарды көбірек тыңдату керек дегенді айтып отырмын ғой. Ал мына сахнада бұрын болды ғой көркемдік кеңес деген мына. Кәдімгі кез келген сұрыптап өткізу керек қой, кез келген жерге оны жібере болмайды. Ол тойда айта берсінші. Мысалы, Төреғали айтайық. Ұлы дала баласы дей ма? Енді ол бүкіл сахнаны орындап шықты. Егер біздің әндегі деңгей Төреғалидің деңгейі болса, өзі ұят деңгей ғой. Қысқасы сөзімді қорытындылайтын болсам, жаңа айттым, идеалды дауыс болады деп. Бұл жағынан Димаштың дауысы аристократтық дауыс деп айттым, бекзада дауыс деп. Осы бекзада дауыс арқылы Димаш өзінің еркін, қуатты, пәрмен дауысы арқылы бізде еркіндікті өзгеру керек екендігін түсіндіреді Димаш. Бұл өзгеріс, осындай еркіндік, өзгеріс тек өзінің жанрында ғана емес, поэзияда болсын, бүкіл өнерге де осындай өзгеріс керек екендігін дәлелдеп отыр Димаш. Димаш шын айтқанда жаңалық алып келді. Осындай кезеңнен келгендігін ол өзінің дауысы арқылы хабардар етіп отыр. Бүкіл дүниеге болсын, өнерге, жалғыз ғана мына эстрада жанрына ғана емес, басқа да қада өзгеріспен еркіндіктерге кету керек екендігін айтып отыр. Сондай мүмкіндікті алып келді Димаш. Тура қазақтың поэзиясы да Димаш секілді болу керек, еркін болу керек, естет болу керек, соған келу керек. Сол арқылы бұл Димаш осы еркін дауысы арқылы біздегі мына 300 жыл бойы бодандықта болған, метрополияда болған бізге еркін болуды өзгеру керек екендігін түсіндіріп отыр. Сөз ба? Ол жерге де ән ғана жатқан жоқ, ода философия жатыр, мән жатыр, мазмұн жатыр оның дауысында. Сондықтан ол маған қазаққа, өзім жеке субъективпін, қазаққа осы миссиямен келген секілді отырады.